Садық апка, қалыңыз қалай, жақсысыз ба? Туған күніңізбен құттықтаймыз. Жастан жасқа туыла беріңіз. Оқуыңызды беске оқыңыз. Қызыл диплом алыңыз. Армандаған арманыңызға жетіңіз. Біз сізді жақсы көреміз. Бата. Қызым, бүгінгі келіп жеткен 20 жасың құтты болсын. Денің сау болсын. Өмір жасың ұзақ болсын. Өмірде ойлаған мақсатыңа жет. Аңсаған армандарың орындала берсін. Оқуыңды ойдағыдай бітір. Біздің көз қуанышымыз болып, інілеріңнің қамқоршысы болып, аман есен ортамызда жүре бер. Бақытты бол өмірде. Біз сені жақсы көреміз. Біз саған сенеміз. Папасының қызы, жүрегі, жасың құтты болсын, 20 жасың, 20 туып жатсың. Біздің қуанышымыз болып жүре бер, папа мен маманың. Жастан жасқа тола бер. Артта жатқан екі бауырдың қуанышына тол. Сенде саған тілейтініміз тек өмірде бәрі жақсы тілейміз. Денсаулығың мықты болсын. Папа мен маманың қуанышы бол, қуанаты бол. Барлық жақсы тілеймін өмірдегі. Сені жақсы көреміз. Құрметті менің жақыным, туысқаным, қарындасым Мадина Мунчикош, келіп жеткен туған күнің құтты болсын. Мен саған әрдайым әлемнің барлық жақсылығын тілеймін. Ғұмырың ұзақ болсын, көрген қызығың көп болсын. Аман есен елге оралып, жақсы мамандық иесі болып, отбасымызды, туыстарымызды қуантуға лайым солай жазсын. Алыста жүргенде аман жүріп, әрдайым үлкен жетістіктерге жетсін, біз сен үшін қуанамыз. Келген жасың құтты болсын тағы да. Оралдан сәлем. Көп кезеңдерді осы өзіңмен өткізгеніме мен бақыттымын, ырзамын. Дәл сенің жанымда болғанына қуаныштымын. Бұдан кейін мамам папаға рахмет. Бүгін солардың мерекесі. Сакош, туған күнімен бақытты бол, денсаулығың мықты болсын. Оралдан қалың сәлем. Біз сені жақсы көреміз. Алматы қаласынан сәлем. Мадина, бүгінгі сенің туған күнімен шын жүректен құттықтаймын. Саған бар жақсылықты тілеймін. Оқуыңда тек алда болып, оқуыңды жақсы аяқтап, ата-ананың үмітін ақта дейін келеді. Барлық жақсылықты тілеймін. Сен тек қана бақытқа лайықтысың. Мадина, жастан жасқа шыға бер, ешқашан ауырма, сырқама. Әлемдегі бар жақсылық тілеймін. Келе жатқан жыл саған неше түрлі бақыт алып келсін. Туған күнмен құттықтаймын.